Ема, тұрмасам, е. Не болып кетті? Тұру керек, кеттік, тұрайын. Эх. Мен YouTube қосқа обзор түсіру керек еді. Кеттім, каналым ашып көрмесем. Ема, неше күн болды? 1,5 ай болды, почти 2 ай болайын деп тұр. Обзор түсірсек пе екен или ше? Иә, обзор түсіріп онда. Мына жақта дереу кезекте тұратын еді ғой. Ей. Эх, кеттік. Тағадан бастайын. Кеттік. Бірінші сәлем, достар, сендер Қоршид арнасы. Бүгін біз негізі қос обзор түсіретін боламыз, рум тур. Осындай видео бастамай тұрып, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Обзорымызға кеттік. Сырт мынандай, кеше негізі жарып тастаған ғой. Бұған ремонт жасадық қой біз, біреулер жарып тастаған. 13-ауда, короче, мод көп. Ішінен басып кеттік. Мына есік, міне. Еба, қатады, достар, мод. Короче, тамақтар, не жейтін жерлер, короче. Мына пісіресің жерде, короче. Мына жерге видео жаңа жылдың, жаңа жыл бір нәрсе істеймін. Мына туалет, мынаны әлі істемедік. Мына быт болып кеткен кезде әбден тұрған жатыр. Кеттік, мына светтер, мына терезе, мына лестница. Мына Дервин екеуміздің бөлмеміз. Негізінде болады кезде Дервин деп тұру керек еді. Сол сындырып тастаған, әлі істемедік. Оқымай қойыңдар, негізі. Мына біздің Дервин екеуміздің бөлмеміз. Кішкентай болған соң екі екіден істеп қойдық. Мына жерде біздің жататын жеріміз, мына Дервин жататын жері, менің жататын жерім, мына менің киімдерім, мына Дервиннің киімдері, Дервин ноутбугі, кнопкасы негізі жоқ ода. Менен подписчик аз. Дервиннің компьютері, мына наушнигі, мына стрим жасайтын жері, короче. Мына жақта телевизор. Крона, короче. Менің мына менің компьютерім, видео түсіретін. Кеттік. Аликоштың бөлмесі. Мен де дейін. Короче, Аликоштың почта шығып жатыр. Дұрыстап ремонт жасамады, бірақ жақында видео біткен соң жөндеймін мына жерлерді. Осындай, міне. Мына качалкасы, мына заттары, мына сурет салатын жері, киімдері, короче, свет. Крон чаттан жазып жатыр. Короче, мына жерде телевизор, мына компьютері. Әдемі негізі, мына жерге бір нәрсе жазатын еді, Аликош бар міне. Мына жазған. Вот, достар, просто крон жазып жатыр. Хипа. Кеттім үшінші этажға. Үшінші этаж көрсетеміз. Хиба, ема, ема. Неді кім бөлмелер бар мына жерде? Мына қонақ күтетін жер. Мына жерде тамақтар, міне. Артық бір шо не болса. Мынау Крон мен Микрон бөлмесі ау. Негізі әдем. Әдем. Өздерінің бөлмелерге етіп қосып. Не істеп баға көргендер. Негізінде міне етіп қостың ішіне көрсететін жері жоқ. Вот мына светтер. Тағы не үшін бөлме? Бұны ары қарай аз екен ғой бөлме. Сосын бағдар сағат шығар, короче. Міне. Видео аяқталды, сау болыңдар.